Бүгін үкіметтің онлайн отырысында жұмыссыздық мәселесі де талқыланды. Елімізде жұмыссыздық белең ала ма? Себебі кей облыстарда жұмыспен қамту шаралары көңіл көншітпейді. Осыған орай премьер-министр Асқар Мамин жауаптыларды сынға алды. Биыл қаңтар мен сәуір айлар аралығында 4 миллионнан астам қазақстандық табыссыз қалды. Бұған коронавирус пандемиясы себепші болды. Ал карантин тәртібі жеңілдетілген соң 3 миллион адам жұмыстарына қайта оралды. Жалпы еңбек нарығындағы ахуал тек шілде айында тұрақталады дейді. Еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрі Біржан Нұрымбетов. Жоспар бойынша биыл 1 миллионнан аса адам жұмысқа орналастырылуы тиіс. Қазір жол картасына енген 6,5 мың жобаның 80% іске қосылып 91 мың қазақстандық жұмысқа орналасты. Жалпы үкімет жұмыспен қамтудың жол картасы бағдарламасын іске асыруға 1 триллион теңге қаражат бөлінетін айтқан, бұл ақша төтенше жағдай кезінде тұралап қалған кәсіпорындарды қолдауға және жаңа жұмыс орындарын ашуға жұмсалады. Жұмыспен қамту мәселесі бәріміз үшін бірінші орында болу керек. Шығыс Қазақстан, Қостанай, Жамбыл, Павлодар облыстарында жұмыспен қамту қолдау шараларын іске асырудың қарқыны жақсы екен атап өтуге болады. Сонымен қатар Шымкент қаласы және Ақтөбе, Батыс Қазақстан, Маңғыстау облыстары артта қалып отыр. Атап айтқанда Шымкент қаласында әлеуметтік жұмыс орындарда жұмыс орналастыру, қоғамдық жұмыстарға жіберу және грант беру бойынша көрсеткіштері төмен. Сондай-ақ Ақтөбе облысы бойынша грантты беру деңгейі өте төмен. Маңғыстау және Батыс Қазақстан облыстары шағын несие беру бойынша нашар жұмыс жүргізуде. Сонымен қатар Батыс Қазақстан облысында әлеуметтік жұмыс орындарын орналастыру және жастар практикасы бойынша жұмыс ұйымдастыру ең төменгі деңгейде. Бұл әкімдіктердің осы бағытта жеткіліксіз жұмысының нәтижесі.